Биыл Назарбаев зияткерлік мектебінің құрылғанына 10 жыл. Мерейтойға орайымдастырылған жаңа дәуірдің мектеп атты халықаралық жиынға 20 мемлекеттен делегат келіпті. Екі күн бойы болатын конференцияда 50-ден астам іс-шара өтеді. Онда білім жүйесіндегі өзгерістер, мұғалімдерді оқыту, кәсіби дамыту және олардың жан-жақты өркендеуі сөз болады. Қазір ел бойынша 20 зияткерлік мектеп бар. Оқушылар онда жаратылыстану математика бағыты бойынша білім алады. 2010 жылдан бері 8 мыңға жуық түлек тамамдаған. Халықаралық деңгейде білім беретін мекеме әлемнің үздік 50 университетімен ынтымақтастық орнатқан. Яғни шетелдік оқу орындары қазақстандық мектеп түлектерін өздеріне оқытуға мүдделі. Мамандардың айтуынша, зияткерлік мектебінде оқитын жеткіншектерге терең біліммен қоса саналы ұрпақ болып қалыптасуға тәрбиелейді. Мен оқушыларға әрдайым сондай сұрақ сұраймын. Сен алған, мысалы, жетістік ол сенікі. Бірақ қандай пайда ол, мысалы, сырттағы бір кісіге қандай пайда болса, елге қызмет ол білімнен емес, мінезден болады. Сонда біз осындай балаларды тәрбиелеп, білімді және өзін мемлекетіне жауапкершілігімен қарайтын. Жасалған жағдайларды оны қалай ары қарай дамытуға болады деп соны ойлайтын балалар керек.